Саламатсыңдар ма, балдар! Бүгін біз төртінші сынып қазақ тілі 111-ші сабақты талқылайтын боламыз. Видеоны көрмес алдын арнама тіркеліп кетіңіздер. Байқоңырым – мақтанышым, сын есім. 33-ші жаттығу. Мәтінді тыңда. Байқоңыр халықаралық ғарыш айлағы. Ғарыш алаңы. Ғарыш айлағы ғарыштық аппараттарды құрастыруға, сынап ұшыруға арналған ғимараттар мен техникалық құралдар орналасқан жер. Байқоңыр бүгінгі таңдағы халықаралық ғарыш айлағы. Одан көптеген елдердің ғылыми және коммерциялық зерттеу бағдарламасы бойынша Жердің жасанды серіктері, сондай-ақ АҚШ, Германия, Франция, Үндістан ғарышкерлерінің интернационалдық құрамы мен ғарыш кемелері ұшырылады. Байқоңырдан Восток, Восход, Союз, Прогресс сипатында барлық ғарыш кемесі, Салют, Мирорбиталық станциялар ұшырылады. Қазақстан жерінен аспанға Космос, Протон, Зонд, Прогноз топтамасын қамтыған Жердің ондаған жасанды серіктері жіберілген болатын. Бұлар халық шаруашылығының ғарыштағы бағдарламаларын жүзеге асыру мақсатында жасалады. Олардың байланыс құралдарын, метеорология, биология, қорғаныс, экономиканы дамытудағы маңызы зор болды. «Дүниетану анықтамасы» кітабынан алынған. Тыңдаған мәтіннің негізгі тұстарын белгілеп ал, сол бойынша мазмұнын айт. Бұл жерде Байқоңыр халықаралық ғарыш айлағы ғарыш айлағы жайлы айтылған, ғарыш алаңы жайлы айтылған және де қай елдің, өзінің елдің атауында, яғни ғарыш кемесін бізге аттарын берген. 34-ші жаттығуға өтетін болсақ, алдымен мәтінді толық оқы. Содан соң сын есімдерсіз оқы. Сонда мәтін мазмұнында қандай өзгеріс болғанын айт. Ғарыш кемесін орбитаға шығару үшін қуатты зымыран қозғалтқышы мен отын қажет. Ал зымыран жоғарғы температураға төзімді, жеңіл материалдан жасалуы тиіс. Мұның үстіне ғалымдардың ғарыш кемесі мен жер астында сенімді байланыс құралдарын да ойластыру керек. Сын есімдер не үшін қажет екенін түсіндір. Негізгі сын есімдер – жоғары, жеңіл, туынды сын есімдер – қуатты, төзімді, сенімді. Мәтінді көшіріп жаз. Сын есімдерді астын сыз. Қайсысы негізгі, қайсысы туынды екенін айт. Бұл жерде туынды сын есімдер – қуатты, төзімді, сенімді. Түсініктеме: негізгі сын есімдер – түбір сөз ретінде қолданылатын, басқа сөздерден жасалмаған сын есімдер. Мысалы, жоғары, жеңіл. Туынды сын есімдер – басқа сөздерге жұрнақ жалғану арқылы жасалған сын есімдер. Мысалы, қуатты, төзімді.